Ендігі кезек бұл өнер айдарында онымен әріптесіміз Назерке Тоғжан таныстырады. Назерке, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Еліміздің мәдени өміріндегі жаңалықтарды алдағы айдарда рет-ретімен айтып берем. Мархаба. Қазақстан қытайлық саяхатшыларды гастрономиялық туризм арқылы тартуға мүдделі. Бұл бағыт бойынша Шымкент қаласында бір қатар жоба ұсынылады. Қытайдағы Қазақстан туризмі жылының ашылу салтанаты кезінде аспаздар ұлттық тағамдар әзірледі. 500 адамға наурыз көже, бауырсақ пісіріп, көпшілікке дәм татқызды. Өнерпаздар халық әндерімен күйлерін орындап, жергілікті халықты тәнті етті. Қазақы салт-дәстүрден үзінді көрсетілді. Ал қолөнершілер мен зергерлер әшекей бұйымдар көрмесін ұйымдастырды. 29-30 наурыз күндері Бейжіңде қазақ әндері әуелейді. 150-ге тарта өнерпаз, ән шырқап, өнер ұжымдары арнайы концертке береді. Қазақ халқының дударай, майраның әні майра, қарлығаш қатарлы әндер, олардың бұл халықтың арасында халық әндері ретро әндер ретінде тарап кеткен. Себебі осында бұл әндер өте сіңімді және халықтың құлағына жағымды. Бір айдан аса уақыттан алып, мен өзім 8 ән алып келдім. Ансамбльде 15 күй, жалпы 2,5 сағаттық программаға дайындалып келдім. Біз барынша қазақ халқының мәдени мұрасын осында алып келдік. Бұл жерде біз салт-дәстүрімізді көрсеттік, тұсаукесер өткіздік. Барлығы өте жоғары деңгейде өтті деп ойлаймын. Өйткені қаншама халық кәдімгідей тоқтап тұрып қарады. Біз өзімізге сенімді болдық, қуандық. Түркістанда Райымбек Сейтметов атындағы драма театр әртістері жарапазан айтып жарысты. Осылайша ұмыт бола бастаған салтымыз жаңғырды. Өнерпаздар халық әндерін орындап, ұлттық өнерді ұлықтады. Поэзия оқу, қонақ кәде сұраусынды дәстүрде ұмыт қалған жоқ. Театр тарланы Райымбек Сейтметов негізін қалаған өнер ұжымы ел ықыласына ие. Талай талантты әртіс осы шаңырақта тәрбиеленді. Ізденіс пен табанды еңбекті ту еткен шығармашылық топ көзі қарақты көрерменді әлі де қуанта бермек. Қазір труппа жаңа телевизиялық жобаға дайындық үстінде. Астанада танымал Австрия суретшісі Вилли Кемпельдің жеке көрмесі ашылды. Шексіздік деп аталатын көрмеде автор ел назарына 84 туындысын ұсынып отыр. Вилли Кемпель сурет пен саясатты тең алып жүрген тұлға. Ол Австрияның Қазақстандағы елшісі қызметін атқарады. Ал бейнелеу өнеріне бетбұрысы балалық шағынан басталған. Ол сондай-ақ проза, сахна өнерімен де көп жылдар айналысты. Кемпельдің картиналары көбіне абстрактілі жанрда салынған, ал тақырып жағынан мәңгілік ізденіс, жан мен тән, рух сынды ұғымдар көрініс табады. Автордың еңбектерін көпшілік елордадағы Хасанат галереясынан сәуірдің 24-іне дейін тамашалай алады. Татарстанда Әзірет Сұлтан музей қорығының көрмесі ашылды. Экспозиция 3 бөлімнен тұрады. Олар рухани аманат, Яссауи мұрасы, Түркістан түркі әлемінің астанасы. Көрмеде археологиялық, нумизматикалық, этнографиялық құнды жәдігерлердің түр-түрі ұсынылған. Қожа Ахмет Яссауидің өмірі мен мұрасы туралы қолжазбалар, бірқатар еңбектер мен тарихи артефактілер бар. Көпшілік киелі Түркістан жерінің тарихымен ұлтымыздың бай мәдениетімен танысуға мүмкіндік алды. Көрме 20 сәуірге дейін ашық болады. Менің бүгінгі айтарым осы, сөз кезегі өздеріңізде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет, Назерке. Біз хабарымызды ары қарай жалғастырсақ.